Жұлдыз Жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 14 қазанға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Тоқтылар, шаттыққа, романтикаға толы күн. Бұл күні сыйлықтар аласыздар, отбасылық отырыстар өте жақсы көңіл күймен өтеді. Торпақ. Торпақтар, бұл күні жақтастарыңыздан жақсы ақыл кеңестер түседі, сонымен қатар қызықты ұсыныстар түседі, бас тартпаңыздар. Егіздер. Егіздер, жұмыс барысында есеп жасау кезінде қателесіп қалу қаупі бар, аздаған шығындар туындауы мүмкін. Шаян. Шаяндар, бұл күні ешбір маңызды істерді жоспарламаңыздар. Күннің екінші жартысында жағымды жаңалықтар келуі мүмкін. Арыстан. Арыстандар, өздеріңіз және өзгелер үшін көп жақсылық жасауға мүмкіндік беретін тамаша күн. Жаңа білім алып, шығармашылықпен айналыссаңыздар, ұтылмайсыздар. Бикеш. Бикештер, басшылықтан келген бұйрықты бұлжытпай орындаңыз. Тапсырманы орындамастан бұрын сізден не талап етілетінін анықтап алыңыз, сол кезде қиындықтардан аулақ боласыз. Таразы. Таразылар үшін көре алмаушылармен күресетін күн. Ең бастысы, аяғыңыздан шалғысы келетіндердің сөзіне құлақ аспаңыз. Сары шаян. Саршаяндар, бұл күні айналаңыздағылар сіздің мейіріміңізге мұқтаж. Қанша шаршап тұрсаңыз да, ешкімге қатты сөйлемеңіз. Мерген. Мергендер үшін жеңіл де әдемі күн. Күні бойына көбірек жылы, таза су ішуге тырысыңыз. Сіздің ағзаңызға таза су қажет. Мүмкін болса, спорт залға барыңыз. Тау ешкі. Тау ешкілер, бұл күні сіздерді қомақты қаржылай табыс күтіп тұр. Тек ерінбей еңбектенсеңіз болғаны. Үйде отырған адамға ақша өзі келмейді. Су құйғыш. Су құйғыштар, іскер достарыңыз кездесуге шақырса, қалмаңыздар. Жаңа ұсыныстар мен мүмкіндіктерден құр қалмау үшін біраз іздену керек. Балықтар. Балықтар, денсаулыққа мән беру керек. Көптен дәрігерлік тексерістен өтпеген болсаңыз, асығыңыз. Сақтықта қорлық жоқ екенін ұмытпаймыз. 14 қазанға арналған жұлдыз жорамалы осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз Жорамал.